Бас киімі. Және де оған әдемі толсын деп осындай диадема жасап келдім. Бұл моншақтармен толтырылып жасалынады. Оюлары арнайы өзім қолмен жасап шықтым. Қыздарға әдемі, өте әдемі жарасады. Оның тағы да мынандай түрі бар. Оған да үкі қойып әдемі тағуға болады. Мынандай диадемалар да бар. Бұл келіншектерге орамалдарына былай қойып қойылса өте керемет тұрады. Осындай тастармен түрлі әшекейлер жасап өз өнерім деп алып келіп отырмын. Билеп сәлем беремін жиналған жұрт ағайын, көңілдерді көтеріп алғысыңды алайын. Сайысынан келіңдер қалай қапы қалайын, өнерімді аянбай ортаға мен салайын. Майлықожа мектебім орта